Бәріңе сәлем, достар! Қалайсыңдар? Сендермен бірге мен, Айшуақ, және мен қасымда бүгін, достар, Асхат. Йоу. Амандасып кет, Асхат. Да, қалайсыңдар, достар? Сендермен Асхат. Короче, бүгін біз не істейміз? Майнкрафт ойнаймыз, достар, иә. Бүгін видеода мен деген Асхатқа Майнкрафт ойнатып үйрететін боламын, достар. Асхат, қазір қараңдар, өзімізге осындай выживание создать етіп қойдық. Негізі Асхат Майнкрафт ойнаған кезінде, бірақ енді қазір тағы да көретін боламыз, достар. Сендер сразу лайктарын басыңдар, арнамызға тіркеліңдер, достар, және де каналға тез 100 000 подписчик жеткізіп кетейік. Давай, давай. Иә, каналға 100 мыңға жеткізіп кетейік, достар. И кстати, достар, бұл видеоның жалғасын Асхаттың каналынан көретін болсаңдар, ссылкасын описаниеге қалдырып кететін боламын. Асхаттың каналынан осы видеоның жалғасын көресіңдер. Кеттік, ал, бастаймыз. F F5, иә? F5. Иә. Так, бірінші не істейміз? Бірінші ағаш шабамыз. Так, достар, сәл дауысымыз алыстан естіліп жатса, мән бермей ақ қоямыз енді, иә. Достар, бірінші талды сындырамыз. Естеріңде болса, мен деген осыдан қанша, 7 ай бұрын ба, достар, мен Мауленмен түсірдім осындай Майнкрафт түсіре ойнаймын Маулен? деп. Иә, менің досым. А, ол нормально жинады, достар, ол видео. Енді бүгін Асхатпен түсірейік. Давайте Асхаттың да каналына тіркеліп кетейік. Айтпақшы, достар, 20 мыңға жеткізіп кетейік Асхаттың каналын тез, тез, тез бәрін тіркеліп. О, да. Иә. Иә. Мен осындай адам. Сен амбициозный адам екенсің, иә? Сен айтып отырсың, и сен профессионально не істеуің керек қой, совет беруің керек қой. Негізі ағаш көп жинай бермей ақ қой, шахтаға А. барайық ертерек. А, Шахтаға уже барып- шахта ма бізде? Шахтаға барып, тас жинап алайық, сосын үй салайық, достар, бізге. Так. Мен қазір айтпақшы, көріп тұрғандар, достар, Асхаттың үйіндеміз, достар, қазір деген арт фоннан көріп тұрсыңдар. Да, неге Иә. мен үйімдеміз? Өте қызықты сұрақ. Өйткені біздің Wi-Fi жасалмай қалды, достар. Қазақстанның Wi-Fi, лайк басамыз. Егер сендерде осындай Wi-Fi болса деп па? Иә, егер сендер Иә. ТТС деген Wi-Fi болса, не советую. Так, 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 так. Любой жерден қазып кете берсек болмай ма? По идее болады. Или Өзің біл істейміз енді, компьютерді ойнап жатқан, достар, Сен Асхаттың просың өзі ғой, сен біледі айтуың смело. керек қой. Мына жерге кір, мына жаққа Жоқ. бар. Пещера табу керек, шахта, пещера. Сен іздейтін бе едің пещераны? Иә, іздейтін едім. Оны қазғаннан қарағанда өзің былай іздеп тапқан дұрысырақ. Бұл жерлерде абайлап, бұл жерлер дым жоқ жалпы. Неғып жүрсің пустыняда? Сен ғой айтпай айтқан. Мен дым демедім Сен негізі. айтуың керек. Асхат, сен түзу бар. О, железо. О, железо. А Сен, железоны табу сен үшін сраный, ой, Иә. сраный деппін ғой. Сразу не істеп алсай? Иә. Каменный кирка. Так, так, так. Енді, так. достар, Асхат сәл ұялып отыр енді. Мен ба? Енді Жоқ, мен қоясың. ұялған жоқпын. А, таптым железо. Мін айтпайсың ба, железо сияқты. Ох, еб, астына тағы шығып Сен отыр. просың ба, мен промын ба бұл жерде? Сен про сияқтысың ғой. Сен- Ох, сен- е, ман, неше железо тауып алдың? Қарасай, болды ғой, біз ойынды бітірдік, по идее, өтіп қойдық. Тағы железо шығып жатыр, достар, қараңдар. Базар жоқ, Ой, Асхат. Болды, короче. Асхат әдемі деймін, Асхат зор. Болды, родной, біз таптық. Ойын. Так, достар, все, достар, уже бізде, қараңдар. Қанша железо түсті? Қанша железо? 16 железо 16 түскен, достар. Железо түсті. Все, енді бізге барып үй салу керек. Төбеге шығайық. Далада уже қараңғы болып кеткен, достар, қараңдар. Далада кәдімгідей уже қараңғы болып жатыр. Қазір енді зомбилар шығады. Зомбилардан қашамын. Бірінші үйден Сен бірінші қараңғыда үй негізі салғың келіп отыр. Қой істеу Мынаны керек. тисейін ба, мынаны тисейін ба? Тисіп көр, давай. Саған зелье лақтырады. Сен уланасың сосын. Е, не, рахмет, мен мына сонша 16 не тапқаным босқа кетейін деп тұр ғой. Босқа кетіп қалады оған тиіс. О, барашка. Ол как раз екеуі жүр ғой. Сол Сен ғой. екеуін алып ал. Екеуін алмасам. Бұны, по идее, сразу ұрма. Асықпай ұрсаң, көп өледі, көп қыпсы кетеді. Бір и екі. О, өз лайфхаки десей, короче, Иә, бұл иә. лайфхактар ғой Майнкрафттың, достар. Кім біледі, комментарий жазыңдаршы. Опа, қара, төбеде разбойниктардың несі тұр, базасы. Кім ол разбойник деген? Ол разбойниктерге тиіссең болды, сен тірі шықпайсың. Көп па олар, разбойниктер? Анау жүр ғой, арбалетпен жүреді. А, аман болсын. Разбойниктердің қасынан үй салайық онда. Так, Давай. үй салсақ, не? Ол өлтіріп тастайды ол Ой, сені қазір қашпасаң ше. Сен үй салайық деп қойсаң, ағаш жетіспейді ғой саған. Ағаш алмаппын ғой сен. Ағаш не істейсің? Асхат. Ағаш не істейсің? Булыжниктен үй саласың ба? Иә. Давай, 52 булыжник жете ма? Мен дәу үй салмаймын. Бір енді бір кішігірім қора сияқты қылып салып қоюға жетеді. Қора? Арбалет атып жатыр ғой. Болды, біз үй салып қоямыз ғой қазір. Ой, ё-моё. Ей, тут деревня, деревня. Кан, кан, Кан. Кан. Е, болды, үй салмай ақ қойсақ болады, біз Болды, деревняда деревня таптық, достар. Бір ұйықтап алмасам болмайды мына жақта. Немене өле, разбойник деген не ол? Жақында шыққан шығар, иә? Разбойник жоқ, баяғыдан бар ғой разбойник деген. Капец. Сен барып көрсең, не екенін көресің сосын, разбойник деген Жақсы не. екен үй. Қазір разбойникке барамыз осы неден кейін Барамыз, ше. достар, қазір Да. қырыламыз. Қаш, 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 аш, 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 кет, бар. Бір ұйықтап алсай бір, давай. Қашады ол. Мешать жатыр ғой. Аха. Ұйықтаймыз, достар, шаршап кеттік. Капец, мен Көп шаршап кеттім. көпті көрдік. Не келіп тұр мынау? О, так. Так, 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 так. все, өртеніп жатыр заттардың бәрі, достар, қараңдар. Кетті, разбойниктерге барайық, разбойниктерге тиісіп көрейік, достар. По Е, приколу. бірінші үй істейік та. Ой, ё, мына скелеттер неге жүр? Үй уже, үй керек емес уже бізге, деревня тауып алдық қой. Үй салып, сосын изи болады қазір. Разбойниктерге барған қызығырақ болады. Жарылдың, өлдің ғой сен, неменеге? Жоқ. Победно. Возврат ет, хотя бы ұйықтап алдық, шүкір. Заттарың бәрі аман тұрған шығар ана жақта. Аман тұрған шығар, ұрлап кеткен шығар. Надеюсь, мен де. Қай жерде жарылып едің? Бір мынау жақта жарылған сияқты едім. Ол жақта жарылып па едің? Что-то Бұл жақта жарылмадың ау деймін. Жоқ, бұл жақта емес, сен артқа баршы. Ана үйдің жанында жарылдың. А, үй шатасып кетіппін ғой мен. Сен сәл. Жоқ, негізі бір лайфхак көрсетейін. Да, лайфхакер, давай сәл Бір- көрсетші. Мына ше, сен бүйтіп отырсың ғой қазір. Бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп Аха. отырсың ғой. Аха. Бұны негізі хоп деп істей салуға болады. Так, Қалай істедің? сосын типа бұны аласың да, короче, ше, қолыңа ұстадың ғой. Бүйтесің да, бүйтіп басып тұрып былай жылжытасың. Иені бастың ба, нені бастың? Ешнәрсе баспадым. А, просто үстінен басып Просто тұрасың ба? үстінен басып тұрып былай Оң, жылжытасың. оң жағымен ба, или сол жағымен ба? Көрсей. Басып тұрсай. А. Ол үйретіп алдық, достар, Асхатқа. Асхат майнкрафтер боламын дейді скоро. Все, майнкрафтер болып кетемін, кеттік. Қош. Кеттік, разбойниктарға қырлайық. Қаяқта олар? Адресін ұмытып қалдым. Адресі тіке жүре берсін. Мына шошқарды өлтіріп. Е, мына бәрі Так, достар, все. Файт жалғасады. Бізде қырылыс басталды. Ал кеттік, ал, достар. Так, давай. Қырылыс. Қырылыс кетті, достар. Төртке бір. Төрт разбойник, бір нуб, достар. Давай, давай, давай. Все, бір-бірін өлтіріп жатыр мына жақта мыналар. Все, өліп қалма, өліп қалма, Асхат. Өліп қалды, достар. Кек алуға қайтадан ораласың ба? Конечно, қазір Жүр. барамын да. Ораламыз, достар, кек аламыз артқа. Қалай артқа? Ана жақта Қаяқта еді? Ана Жоқ. жақта еді ғой. Иә. Қаяқта еді? Сол жақта еді? Білмеймін, примерно ол жақта еді ғой. Иә, сол жақта еді, сол жақта еді. Тіке жүре бер. Кек аламыз, достар. Да, олар сол Тағы да қазір, тағы да бір өліп қалса, достар, алға қарай кек алуын Асхаттың каналынан жалғастырамыз. Базасына кіреміз, достар, все. Кеттік. Давай, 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 айырып таста, ұрып таста, бірінші атса. И сосын базасына кіреміз де жаулап аламыз, достар, біз деген бұның бәрін. Так, все, мына жақтан тағы да жүр. Ана жақта големдер бар бұлардың еще. Че? Иә. Сәл кеш айттың деймін голем туралы ше. Сәл сәл. Сәл видеоның аяғында айтпадың ба голем бар ол жақта деп ше. Газ біз големмен төбелесеміз деп. Базасына кіріп кетші, давай. О, Всё. четко, четко. Төбеге көтеріліп кет. Давай. А, төбеге. Қашамыз. Че, че, че. Жоқ, олар бүйтіп ұстап алу керек қой. Не осылай нәрсе аламыз ғой. Келе жатсың, жай келе жатыр, CS:GO-дағыдай. Жоқ, мыналар. Shift-пен келе жатыр ғой, дауыс шығармай Shift-пен ше. келе жатыр ғой шынымен. Давай, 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 давай. Кек алып тайм. Айырамыз, қырамыз, жоямыз. Өліп қаласың, бір ақың қалды. Бір ақ қалды, достар, өліп қалады қазір. Қазір ше? Қазір мен точно өлтіремін соларды ше. Блин. Мына жақта, мына жақта. Ё-ма, тоқта, тоқта, қазір мен нем не дайындап кеткен едім ше, қаяққа тастап кеттім соны? Верстак па? Верстак. Артта қалып Жоқ, кетті. верстак емес, андай не. Пеш, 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 пеш. Бір жерде пеш бар еді ше. Так, мен қашқанмын ғой ана жерге, получается ше. Сен пешті не істейсің? Пештің ішінде тамағым қалып кетті. Сол тамақты жеп ұтпасам. Осы жерлерде тастап кеттің сен пешті. Ана отыр. Қане? Ана, ана, ана. Мына мына жақта, мына ана отыр. Капец, сен қаяқтан көріп қоясың? Болды. Болды, қазір Көрдің ба? точно осыны ұтамыз. Осымен точно мен ұтамын оларды. Маған керек емес. Все, кеттік, достар. Соңғы шанс, айырамыз. Блин, бағана До конца, до конца. Големді көрмедім ғой мен. Голем болмады да ғой ол жерде. А, супер. Бірақ кейбір кездері голем қамап қоятын Е, әдеттер бар. ана, Көрінбеді, алар өзі уже- толпа дофига. Олар уже Сразу Е, жүгіріп базасына мына- кіріп кету керек. Да, заттарым базада, иә. Ассасиндер біте ма, бітпей ма, по идее? Бітпейді. А, бітеді. Бірақ ұзақ уақыттан кейін бітеді. Бәрін қырасың, бұлар шыға береді, толпа болып келе береді бұлар. Білмеймін қай жақтан туылатынын. Натуре келіп жатыр, иә, тоқтамай келіп жатыр ғой. Так, все. Главный заттарын алу керек, керек. Всё, құрылыс кетті, достар. Все, соңғы шанс. Егер осыдан ұтылсақ, ары қарай білмейміз, достар, не саламыз. Бүгін видеода үй саламыз деп едік, жоқ, достар, бізде разбойниктермен қырылыс басталып кетті. План өзгерді, достар. Давай. Өлдің, болды. Ка, өлмеймін. Эх. Е, мыналарды. Че-то. Ох, ё-моё! Ё-моё, не істеп жатыр? Инкубатордан шыққан ба бәрі? Ёкаламана. Все, болды, бірақ. И Асхат Май істетіп жатыр. Достар, қашып бара жатыр. Қаш, қаш, қаш. Немене бәле бар? Қазір еще қара, түн болып келе жатыр, зомбилар мен криперлер Не болып жатыр зомби? саған. Вот крипер келсе, жақсы көрді, мынаның бәрін жарып тастайтын едім ше. Так, че ты предлагаешь, вариантың бар ма? Может, TNT жасау керек шығар? TNT жасайтын дым нәрсең жоқ сенің қазір. А, TNT жасау үшін, білесің ба сен? Не істейміз? Өлтіру или қашу болды, все, вариант сол. Болды, мынау да тоже отличный вариант. Болды, короче, күтеміз. Кеш болсын. Басыңды қарасай сен. Е, дым қалмапты ғой менен, иә. Эх. Айшуақ, сен көмектесіп жатқан жоқсың негізі ше, по идее. По идее, вообще совет беріп жатқан жоқсың. Сен не істейтін едің бұл жерде? Қалай ұтатын едің бұлар? Мен қашып кетер едім. Е, каламаны бар көп қой. Е, мыналар бүгін бітпейді ау. Так, мынаны өлтірсек, мынаны өлтірсек. Давай. Давай, үшінші шанс, соңғы шансымызды айырылып қалмайық. Асхат, давай, мен саған сенемін. Так, Сен так, есік так, есік так, жауып так, тастадың так, сен өзің. Е, мен есік таппай жатырмын сол. Е, құры. Жо, брат, қазір ашам да кетемін. Вот, вот, вот. Мен ашам да кетемін. Терезеден өлтірді ғой, прикинь. Жақсы, достар. Обидно. Рахмет. Бүгінгі видеода Да, видео қалай қатысқаныңа, болды? Достар, видео қалай болды, комментарий жазып кетіңдер, достар. Обязательно жазып Енді кетіңдер. Асхат енді алдында Мауленнен қарағанда сәл-сәл жақсы ойнады, достар, әрине. Да, разбойниктерді өлтірді. Разбойниктер бұны да өлтірді, достар. Бірақ біз өлтірдік. Все. Видео, достар, қазір бітеді, бірақ жалғасын описаниеда Асхаттың каналынан көресіңдер, достар. Ал мен қасында болған Асхат, сразу лайктар басыңдар, арнамызға тіркеліңдер, достар. Сау болыңдар. И сразу описаниеға өтіп, Асхаттың видеосын көріңдер.